Жанашыр азаматтардың арқасында еріктілер дәрігерлерге жиі-жиі ыстық тамақ жеткізіп жүр. Енді індет қайта ушыққан осы айда жақсы жалғасын табуда. Бұл жолы қалалық мәслихат депутаты Қайрат Сүлейменов мейірім қоры және пища жизни дәмхана желісі 30 қайырымды іс жобасы аясында 36 екпе егу бекетіндегі дәрігерлерге ыстық тамақ пен жеміс үлестірді. Дача пища, вот кто нуждается, біз көмекке зәру жандарға көмекке әрдайым ас таратып тұрамыз. Өткен жылы елде пандемия жайлағанда шетте қалмай ауруханаларға ыстық тамақ жеткізіп жүрдік. Бұл жолы біз палаудың 80 порциясын дайындадық. Бұйыртса, қайырымды істерді тоқтатпаймыз. Бүгінгі іс-шарамыз мынау Шымкент қаласындағы дәрігерлерге арналған кішігірім іс-шара. Яғни біз қазір осы карантин кезінде атсалып жатқанымыз біздің врачтар ғой. Сол кісілерге айтар алғысымыз ретінде кішігірім ыстық тамақпенен жеміс-жидектерді үлестіріп жатырмыз. Еріктілер алдымен Медикер медицина орталығында орналасқан екпе егу пунктінде болды. Мұнда дәрігерлер таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін демалысы жұмыс дейді. Орта есеппен күніне 200-ге жоқ адамға екпе еді. Бұл акция бірінші мәрте болып жатқан жоқ. Осыған дейін де өткізілген. Және осы дәрігерлердің ұсынысымен, өтінішімен осындай спонсорлардың арқасында және мәслихат депутаттарының және жастар ресурстық орталығының осы пища жизни ұйымының жалпы ұжым болып ұйымдаса отырып осындай дүние ұйымдастырып жатыр. Ол бұдан кейін тоқтап қалмайды. Одан арғы жалғастырып дәрігерлерімізге алғыс айтып осындай игі жұмыстарды бастай беретін боламыз және баршаларыңызды бірге атсалысып осындай қиын қыстау кезеңде бірігіп бір жағадан бас шығарып, бір жеңнен қол шығарып бірге жұмыс жасауға, бірге атсалысуға шақырамыз. Айта кетейік, еріктілер пандемия кезінде талмай еңбек етіп халыққа аянбай көмек қолын созып жатқан дәрігерлерге құрмет көрсетуді азаматтық борышы деп санайды. Осы жолғы акцияда 100-ге жуық медицина қызметкеріне ыстық тамақ таратылды.